Annyeonghaseyo, сіздермен бірге Роуз. Бүгін мен сіздерді бірінші өзімнің проектімен таныстырамын. Бұл менде жазда пайда болған. Бұл 10 тамыз күні жасалған болатын, 2020 жыл. 10 тамыз күні дегенде маған жақын подругам, досым идея берді. Мен оған айттым, менде слишком біртүрлі бір новый нәрселерді істеп көргім келеді деп айтқам. Ол маған айтты: у тебя все получается, и неге альбом өзің жасап көрмеске деді. Сосын кейін мен Run BTS-ті көрген болатынмын. Сол кезде Jiminға J-Hope альбом сыйлаған болатын. Jiminнің Promise атауы бар. И сол альбомда сырты бәрі әдемі болды, ішінде диск та болды. Дисктің сырты да өте әдемі әрленген болған болды. Мен соған қатты қызықтым. Менде сондай альбом болған қаладым. Өйткені Jimin айтты, бұл әлемде жеті ғана штук бар альбом деп айтқан болатын. Сосын кейін мен ойладым, значит, я тоже хочу такой же альбом. Менде сондай альбом болғанын қалаймын деп ойладым да, и менде идея пайда болды. Өзім альбом жасап көру. Мен бұл жерде басынан бастап түсірген жоқпын. Себебі бұл жерде уже мен өзім определяться етуім керек болды. Өзім белгілі бір қандай дизайн ойлап табам, қандай не болады деген. Сыртын мен примерно Run BTS-тен көрдім. J-Hope істеген. J-Hope өзі істеді ма, или біреуге істетті ма, я не знаю. Но мен өзім істеп көремін деп тырыстым да, мына жерде дизайн ойлап табуға тырыстым. Бұл жерде менде сақталған Jiminнің эстетикалық в Twitterда өзі салған фотолары бар. И мен сол фотоларды қолданып, примерно бір А4 алдым да, и примерно елестеттім қандай размерде қалайтынымды. Бірақ мен ойлағаннан альбом уже дайын, өйткені мен оны істемей жатып сіздерге уәде бергім келген жоқ. Сондықтан да істеп болғаннан кейін мен дизайнын ойлап таба бастадым. Менде бұл жерде көптеген минустар болды, өйткені бұл менің бірінші альбомым. И сондықтан да түсінулеріңізді сұраймын. Анбоксингда түсіріліп қойған уже, сондықтан да анбоксингді көрсетер бұрын мен сіздерге оның процесін көрсеткім келді. Менде штатив болмағандықтан менде қолмен түсірген кездерім болды. Оны мен ақырын-ақырындап көрсетемін екінші видеода. Сонымен видео үш бөліммен болады, 3 бөлімнен тұрады. Біріншісі дизайн, екіншісі оны распечаткасы, и оны қалай істелінгені, тігілгені. Оны мен прямо көрсеткен жоқпын, өйткені мен сіздерге потом түсіндірем. Үшіншісі анбоксинг. Примерно қалай пайда болды. В общем, сыртынан қарасаңыздар, іші өте әдемі, бірақ минустар бар определенный. Сондықтан да түсінулеріңізді сұраймын. Менде кішкене тамағым ауырып, кішкене менде қазір быт-шыт болып жүрмін. Сондықтан да түсінулеріңізді сұраймын. В общем, бұл жерде мен біраз беттерін ойлап тауып қойдым. Мен бұл жерде көп бет істеймін деп ойлаған жоқпын. Менде фото бумага сатып алдым, бірақ ол өте қалың болып шықты. Одан жұқа фото таба алмадым. Сондықтан да менде кішкене альбоммен проблема болды. И ол өте толықтау болып шықты. Примерно 40 беттей шықты. Негізі мен 40 бетке рассчитывать еткен жоқпын. Мен примерно 20 бетке рассчитывать еткем. Сөйтсем ол 40 бет болды. Толстый альбом шықты. Run BTS-тегінен кішкене отличается, но менің стилімде. Короче, мен ойлаған серый стильда, өйткені Jiminнің фотосы, альбомның сырты түскен бәрі серый болғандықтан мен кішкене серый стиль қостым. И бұл жерде примерно 2 беттен менде двусторонний фотобумагаға мен 2 жағына шығардым, чтобы был какой-то баланс. 2 жақта да сурет болу үшін. И бұл кішкене қиын болды. Мен бірінші басқа альбомдарды салыстырдым, олар қалай жасалған туралы. Мысалы, корейский альбомды алып қарасақ, менде Persona ғана бар BTS-дің альбомынан, и Map of the Soul 7. Map of the Soul 7-да ол жерде просто A3-да алғанда просто плакат ретінде шығарған, сондан ол жерден я не могу қалай істеген. Но Persona'да алғанда бір беттен істеген сияқты, мне кажется, и оны бір клеймен жабыстырған.
получается. SMнің да Виннердің да альбомын қарадым, ол же тоже барлығы бір единый клеймен жабыстыра салған сияқты. И SMнің альбомы, особенно Темин, Want, менде уже биттер ұшып жатыр, биттері түсіп жатыр, и видно, как оно некачественный. Мен жақында білесіздер, DNA-дің альбомын алдым. Терең, ол DNA-дің альбомы өте суреті аз болса да, блокнот сияқты болса да, ол сырты да, іші де бүкілі качественный. Іші тігілген, біраз биттерін алған, сразу тіккен, и үстіңгі жағын, астыңғы жағы переплет жасалған, бәрі качественный. Вот маған ұнағаны осының. Мен ойлаймын, сосын бұл өте прочный, сондықтан да оған ақша құрту жалко емес сондай альбомға. Сондықтан да мен сіздерге айтып қояйын, DNA-дің альбомы терең, самый качественный мен алған альбомдардың ішіндегі. Ну, хотя олың ішінде прям плюшкалар жоқ болса да, но все-таки өте качественный. Видеоны істеген кезде, мен бұл жерде фото істеген кезде, мен просто Джиминнің фотоларын қайдан алғанымды жаздым, моделдің атын жаздым, және өзімнің атымды жаздым, типа дизайнер ретінде, и қай күні дизайн ойлап табылды, соны жаздым. Осы мен көп айтып түсіндіретін ештеңе жоқ, просто мен қалай көзім көрді, қалай қолым істеді, мен солай алып кеттім, солай альбомды істедім. Қалай істегім келді, солай істедім, короче, маған қалай удобно болды, солай істедім, и в общем сондай примерно осындай шықты. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Енді келесі видеода мен сіздерге оның распечаткасы, оны қиған кездегін көрсетемін, бірақ ол процесс прям көрсету емес, өйткені менде штативім сынып қалды, сондықтан да сотқа ұстайтын ештеңе болған жоқ, и мен бір қолмен түсіріп, бір қолмен істеуім керек болды, и бұл вообще практически невозможно, сондықтан да мен сіздерге оны айта алмаймын. Can't ignore everything going on in between us. In the light, in the dark, you're my witness. All my life, been waiting for you and we can't ignore everything going on in between us. In the light, in the dark, you're my witness. I can't lie, I'm into you. I can't hide from the truth. You're my eye, pull me closer.
side. Bring me back to life. Look what you have done, but my heart's gone numb. Look what I've become. Look what you have done, but my heart's gone numb. Look what I've become. I stare at the phone, I come up with things to say. I always choose to bury them away. Am I alone? Do you ever think of me? Is there still love in between the space? I can't sleep alone. I want to, but I'm overcome. And the old me died when you left my side. Bring me back to life. Look what you have done, but my heart's gone numb. Look what I've become. Look what you have done, but my heart's gone numb. Look what I've become. Look what you have done, but my heart's gone numb. Look what I've become. Look what you have done, but my heart's gone numb. Bring me back to life. Look what I've become. chasing stars. You live in the moment, carried away from who you are. You're caught up in nothing.
dreams and confusion. Oh yeah, it'll keep falling faster, straight for disaster. Chasing stars, you live in the moment, carried away from who you are. 'Cause you're lost in illusions, dreams and confusion. Oh yeah, it'll keep falling faster, straight for disaster. Lost in illusions, dreams and confusion. Oh yeah, it'll keep falling faster, straight for disaster.
Менен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздерге қызық болды деген үміттемін. Әрі қарай екінші, үшінші частағы видеоларды күтіңіздер. Мен де әрі қарай істейтін боламын. Микстейптарға, физический альбомдар жоқ, микстейптарға альбомдар жасап көремін өзіме как эксперимент ретінде. Сондықтан да менімен бірге болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар. Лайк, подписка күтемін.